есімді жиғалы сахнада жүрдім. 2 жасымда ең алғашқы рет сахнаға шығып көрдім. Сол кезден бастап халықтың қошеметіне әрқашанда құштар болып жүретін адам екенін сол кезде ақ көрінген болар деп ойлаймын. Сахнаға шыққаннан кейін халық қошемет көрсетіп бастайды. Мен ана жаққа әрі қарата сахнаның сыртына өтіп кетуді ұмытып кетемін. Тұрып аламын да халыққа қараймын да ойнай бастаймын аудиториямен. Халық күліп жатады, мен оларға тілімді көрсетемін. Олар шапалақтап жатады, мен оларға дейтін бөлеймін да ол көрермендерді. Олар дейтін мысқылдап күліп жатады, енді 2 жасар баланың оқыс қылығы болмағанмен, енді бір еркелеген сияқты болып көрінгенмен бір ыңғайсыз қимылдар жасаймын, бүйтіп ойнаймын ана кісілермен ше. Залдағылар күліп жатыр, мен одан сайын еркелеп ана жерде ешкім мен сахнадан алып кете алмай жатыр. Бірақ та бала кезден бері Ағатай мен Сейдапа концертте өнер көрсетіп болғаннан кейін барлық өнерпаздармен бірге сахнаға шығып, халыққа соңғы мәрте бас июге шығады ғой, концерттің аяқталғанына байланысты. Сол кезде залда отырған мен ешкімнен сұрамаймын, болмайды дегенді де түсінбеймін. Мен сияқты ортасына тұрып алып, қолын жасап дейді. Мен шыққанда көрермендер енді түсінбей қалады, күтақанда бір бала жүгіріп шығып, еліп жатқан кезде шығып алып ерген кезде халық шапалақтап о деп жатқан кезде одан сайын риза болып кетпеші, елуден жүріп қайта. В детстве, когда мы рисовали картинки в возрасте 2 лет или 3, я нарисовал студию, компьютер, звуковые усилители, колонки, эквалайзер, преамп, микрофоны и сцену рисовал в то время, когда другие мальчишки рисовали только машины. Я тогда отправил в космос свои мечты, свои планы, и сейчас они постепенно сбываются. Я почему-то всегда хотел петь на большой сцене, не думал о возможной другой карьере. Почему-то мне всегда казалось, что я стану певцом, артистом. Вот, как видите, до сих пор иду к этому. В то время Димашу 10 лет было. Тогда он говорил мне всегда, что я буду выступать на мировых сценах. Но я тогда про себя думаю такой, ну, мальчик, ты давай там мечтай в нормальных вещах. Since childhood, I had a huge dream of becoming an international artist. Are you ready for this? It's a Friday night! I cannot believe it still. It's happening in my life. I dreamed about this all my life. So, let's make magic together. Where's your phones? Where is your lights? Димаштың ес білгелі, көзін ашқалы көргені өнер адамдары, тыңдағаны қазақтың күйі, әуені, әндері. Сондықтан бала кезінен ол өнерге бәріне өте жақын болып өсті. Сол үйдегі тәрбиеге де байланысты шығар деп ойлаймыз осы күн. My mother, who always inspired me with her beautiful and the gentle and the warm voice. Сол музыка саласында жүргеніме. Сол себептен шын жүректен ең алдымен қазіргі күнім үшін ұстаздарыма, әлбетте ата-анама, өзімнің отбасыма рахмет етемін. Көбісі айтып жатады ғой, 1% талант, 99% еңбек деп. Еңбек арқылы адам жетіледі, еңбек арқылы адам өседі, бірақ дегенмен алдымен табиғат және де Димаштың да кішкентай кезінен оның абсолюттік есту қабілеті бар екенін аңғардық.
себебі кез келген дыбысты, фортепианодағы кез келген клавишаны бассақ, ол сол қандай нота екенін, сол дыбысты даусымен айнытпай салатын, қандай нота екенін анықтап бірден айтып беретін бала кезінен. Сондықтан оны біз 5 жасынан бастап музыка мектебіне беріп, кәсіби түрде дайындауға көңіл бөлдік. Ses tellerin dedim. Ses tellerinin uzunluğu normal insandan farklı mı? Bana cevap olarak evet dedim. Şimdi dünyada ses telleri tamam her insanda aynıdır. Ama ses telleri normalden uzun insanlar vardır. Ve bu insanlar bazı sesleri çok daha kolay çıkarıyorlar bu sayede. Yani bu bir avantajdır. Ama ses telleri uzun olması demek ona büyük avantaj sağladığı gibi bir yandan da şu demek değil. Yani çalışmadan, hiçbir şey yapmadan sürekli çalışıyor çünkü. İnanılmaz sesiyle ilgili çalışma ve gelişme yapıyor. Bu çok değerli bir şey. Sürekli eğitimine devam ediyor. Many people think that to become a singer is enough to have a good voice. This is a little bit of misconception, I think. I have been studying music for 25 years, and I can say that singing or playing instruments or composing some music is a whole science. Арманға жетудің ешқандай құпиясы жоқ. Арманға жетудің ең жалғыз ғана жолы, бір ғана жолы бар. Мысалы, Рэй Брэдберидің бір тамаша сөзі бар. 17 жаста адам мен бәрін білем десе, ол жарасады дейді. 27 жасқа келген адам мен бәрін білем десе, ол 17 жаста дейді. Сол себептен алдағы уақытта тағы бір 10 жылдықтан кейін мен дәл бүгінге де Димаш болмау керекпін. Мен жыл сайын өзімнің біліктілігімді жетілдіру мақсатында көп еңбектену керекпін. Бұл кішкентай кезінен өзі ерінбей ізденіп дайындала беретін. Дауысын біресе былай құбылтады, біресе ана жаттығуды жасайды. Соған қарағанда мына жаттығудың нәтижесінде өседі негізі диапазон деген. Не дегенде де табиғат. Ол әрине мына стисковый регистр деген болады. Барлық әншілер бірдей қолдана алмайды. Бұл осы методиканы да өзі ізденіп жүріп үйреніп алыпты. Сонысын қосқанда әрине 5 октаваға жетіп қалады дейді. Осы сенгер жобасы арқылы көп деген тыңдармандар таптым. Ойлағанымнан да көп тыңдармандар таптым. Бірақ әрине мен осыған жету үшін, осындай көрермендердің ықыласына бөлену үшін бала кезден бері еңбектендім, осылай болады деп үміттеніп жүрдім. Негізінде бір аптаның өзі көпшілік етеді. Бір апта адамын айтпаса, қалып деген ұғым бар, жалпы қалыптан шығып кетеді. Дауыс қалыптан шыққан кезде оны қайтадан қалыпқа келтіру біраз еңбекті, қажырлы еңбекті талап ететін болады. Сол себептен мүмкіндігінше жұмыс жасай берген дұрыс. Күнделікті ұйқыдан тұрғаннан кейін бір жарты сағат жаттығулар жасап, көңіл үшін қалаған әнді айтқан бір бөлек, ал өзінің техникалық мүмкіндіктерімді дамыту барысында жаттығулар жасау ол бір бөлек нәрсе. Сол себептен әрбір жұмыс тіпті біздікіндей ләззат алатындай ән айту сияқты жұмыс болғанның өзінде де
қажырлы еңбекті, қайратты талап етеді. Сөзсөттен жұмыстың оңайы жоқ негізінде. Рахмет. Барлық мамандық еңбекті талап етеді, барлық түбегейлі. Сол Алланың берген өнерін, аманат етіп берген өнерін біз міндетті түрде күнделікті немесе күнара дайындалып жетілдіру керекпіз. Ол дейтін үлкен бір спорт секілді. Сосын дауыс аппараты деген дүниенің өзі үнемі шыңдауды қажет ететін нәрсе ғой. Спортсмендер қалай дайындалады, әншілерде, музыканттарда солай дайындалады. Аспапта ойнайтындар міндетті түрде қол жүгіртеді, дауысын арнайы жаттығулармен шыңдайды. Сондықтан Димаш сондай мүмкіндіктер жібермейді. Сен айтқандай, кәдімгі дауыстың бұлшықеттерін шыңдап, дұрыстап тұрмаса, формадан кетіп қалады. Дауыстың енді қай нәрсенде үнемі ол Димаш қана емес, мына үлкен сахнаға шығатын опера әншілері бар, эстрада атындағы әншілер бар. Үнемі дайындалып, шыңдап тұрмайтын болса, дауыстың позициясы деген болады. Сол қай позицияда қалай, соның барлығы. Кейде жатып алып ән айтады, кейде отырып айтады, кейбір ноталары деген қалай болып шығады екен деп. Октава деп жатсам, осыны бер ғой енді еститініміз. Спорттық көңіл-күй әсер етеді ме Димашқа? Қандай да спорттық жарыстарды жасап отырған кезде ән айтатын кездер бар. Өйткені ол сахнада билеп тұрып айтады ғой, соның бәріне жаттығады. Әрине, жасөспірім кезімде 3-4 жылдай қателеспесем таеквондомен айналыстым. Қызыл поясқа дейін жете-жетпесе, және де бір қателеспесем 5 жыл қатарынан ба, мен жүзумен айналыстым. Жүзуді өте қатты жақсы көретін мен әлі күнге дейін қай елде болмайын, қай қалада болмайын, өзім қоныстанған қонақ үйдің ішіндегі бассейнге барып, өзімді шынықтырып тұруға тырысам. Өйткені Сен күніне қанша сағат жұмсайсың дайындалуға? 3. Сені кім тыңдайды? Мұғалім ретінде Қытайда мұғалім бар. Сол кісімен дайындалып тұрам, бірақ кейде уақыт болмай жатқан кезде клавишті алып аламын да, өзім күйсандықта ойнап отырып, өзімді баптауға тырысам. Каждый день занимаетесь? Да, каждый день. По сколько часов? Ну, если так посчитать, в день я, наверное, пою больше 3-4 часов. Только когда надо или когда душа просит тоже? Когда душа просит. А когда надо работать, то тогда там вообще 10 часов. Даже, кажется, больше. Аз да болса да құпия айтайын. Түсірілген видеолардан өзінің ары қарай өзінің қателіктерін іздеп әр концерт сайын және концерт біткеннен кейін маған WhatsApp-қа сообщение жазады. Былайша айтқанда қалай болды? Мен жақсы айттым ба, мына жерде былай болды ма? Деген сияқты сұрақтар қойылып жатады. После выступления или после концерта пересматриваю свой перформанс и начинаю себя ненавидеть, потому что мне всегда что-то не нравится. Бес-алты жас шамасынан бастап балаларға қарағанда басқа балалар күннің екінші жартысында мектепке барып келеді. Ал менде бала кезден бастап күннің бірінші жартысында музыкалық мектепке барам. Мен қазір жүрегімді ашсаңыз да музыка.